Армысыздар, құрметті көрермендер. Туюлайф подкаст әдеттегідей жалғасуда. Осыдан 1-2 апта бұрын волейболды түсіргенбіз. Енді бүгін баскетбол туралы әңгіме айтатын боламыз. Қонақта досым аға Қуанаев, Бақуа Арланс баскетбол клубының бас бапкері. Қош келдіңіз досым аға. Әдеттегідей өзіңізден бастайық. Сіз жалпы баскетболға қалай келдіңіз? Баскетболға дейін қандай спортпен айналыстыңыз? Қай жердің тумасысыз? Жалпы баскетболға келуіңіз, оған дейін қандай спортта болдыңыз? Соның бәрін көрермен білсін дейміз. Құрметті көрермендер, енді бүгінгі хабардың тамаша өтуіне тілектеспін сіздерге. Енді менің аты жөнім Қуанаев досым Селханұлы, 1976 жылы сонау Тайпақ ауданы Қарауылтөбе совхозы Қырқұдық елді мекенінде өмірге келдім. Сонымен енді тағдыр айдап 91 жылы Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақтың Қара шаңырақ мектеп-интернатында 2 жыл білім алдым. 93 жылы бітіріп, Дәулеткерей атындағы өнер үйірмесіне демалыс күндерін ұйымдастырушы, яғни культурный досуговой деятельность дейді, сол мамандық бойынша оқуға түстім. Бірақ та жүрек қалауы бәрібір де мені спортқа тартып тұрды. Бір іштегі үн сол спортқа мені шақырып тұрды. Сонау 2005 жылы мен Әлия Молдағұлова атындағы 38-ші мектеп гимназиясына дене тәрбиесі пәнінің мұғалімі болып жұмысқа орналастым. Сол кезден бастап менің шәкірт тәрбиелеуге деген құлшынысым артты деп айтсам болады. Сол мектепте жүріп, гір спорты деп айтады ғой, гиревой спорттан шәкірттер дайындадым. Сол гиревой спортпен Қазақстан чемпионын шығардым, облыстың бірнеше дүркін чемпиондарын шығардым. Қазақстанның спорт шеберін дайындадым. Сонымен бірге Латвияның Талси қаласында өткен әлем және Еуропа чемпионатына қатысып, чемпион Еуропа шығардым. Мен солай спорттық салаға бет бұрып, қызығы мен шырығына бөленіп жүрген кезде біздер қазіргі нөмір 1-ші жалпы білім орта білім беретін 1-ші мектепке ауыстық. Ол мектептің бір ерекшелігі өзінің арнайы спорт залы бар, балаларға арналған. Осы спорт зал маған баскетболға келуіме бірден бір әсер етті деп айтсам болады. Бірақ сол уақытқа шейін мен баскетболмен және гир спортын теңдей ұстап жүрдім. Содан кейін біздің қалалық балалар спорт мектебінде қазіргі 8-ші мектептің ауданында орналасқан гір спорты отделениесі бөлімі ашылды. Сол кезде шәкірттердің барлығын сол спорт бөліміне беріп, өзім таза баскетболға ауыстым. Содан бастап 2012 жылдан бастап тұрақты түрде осы баскетбол спортын қолға алдым. Мақсат қалалық облыстық жарыстарды ұту керек болды. Бірінші өздеріңіз білесіздер, әр спортты мектеп оқушысына өзінің қалалық оқушылар арасындағы жарыстардан бастайды. Сол алтын доп мектеп лигасын ұттық, облысты ұттық. Сөйтіп жүрген кезде ынта жігеріміз республикалық чемпионатқа ауысты. Барайық, көрейік, білейік деген сияқты. Өйткені біздің өңірімізде ондай республикалық деңгейге командалар шықпаған болатын бұрын соңды. Сонымен қоса сол 2012 жылы чемпионат Қазақстан болды. Шымкенттің бізде қазір Біркөлік деген курорттық санаториялық айлағында сол турға барып қатыстық. Ұлдармен, қыздармен 2 команда бардық. Қыздарымыз 3-ші орын алды, ұлдарымыз шатаспасам 5-ші ме 6-ші орын алды. Содан кейін бізге уже бұл жұмысқа басқа көзқараспен қарау керек болды, кәсіби көзқарас керек болды. Яғни бұл спортты жүйелі дамыту керек болды. Содан кейін біздер яғни федерация ашу жағын көздедік, спорт мектептерінен баскетбол бөлімін ашу жағын көздедік. Енді сол кездегі басшылық қолдап. Ол кездегі басшылықта кім болды? Ол кездегі Асер әкем? Жоқ, Бауыржан, ол кезде басшылықта Бауыржан Бекет деген мырза болды. Сол кісі бізді шақырып, біздер өзіміздің ұсынысымызды, мақсат міндеттерімізді түсіндіріп айттық. Жақсы деп.
қазіргі Атаян деп айтамыз ғой енді, сол спорт мектебінен баскетбол бөлімін ашты. Содан кейін облыстық балалар спорт мектебіне ауыстырды бізді. Сол 2014-тен бастап тұрақты баскетбол бөлімі ашылып, республикалық чемпионаттарға облыс намысын қорғайтын команда дайындадық. Содан бастап енді міне 2026 жыл тұрақты түрде осы баскетболды қалай көгертеміз, қалай өркендетеміз, қалай дамытамыз деген басқартырумен еңбек етіп жатқан жайымыз бар. Енді азды көпті нәтижеміз де жоқ емес. Енді барлығы да бірден болмайды, оған төзім керек, еңбек керек, насихат керек деген сияқты. Басында әрине ол бізде баскетбол спорты біз өңірімізде кенже дамыған, жоқтың қасында болды. Шыны керек, республикаға ешқандай бұндай үлкен деңгейде командалар, ұлдар қыздар қатысқан жоқ. Сондықтан біздерге бірінші насихат жақсы болу керек болды, оны балаларға, ата-аналарға деген сияқты. Солай біздер бірінші мектептің базасында, банағы нөмір 1 жалпы орта білім беретін мектептің базасында ұлдар қыздар командасын жасақтадық. Сол 2017 жылға қарай бізге сол еңбегіміздің нәтижесін берді. Біз енді 2017 жылы қыста Қазақстан чемпионаты өтті Атырау қаласында. Сонда 2005 жылғы ұлдардың арасында Қазақстан чемпионатында тұңғыш рет қола жүлдегер атандық. Содан бері Аллаға шүкір барған Қазақстан чемпионатымызда не чемпион, не жүлдегер болып оралып жатқан жайымыз бар. Сонда 2012-де баскетбол ашылды, бірақ спорт мектептерінен беріліп жатыр дегенмен ол балалар арасында волейбол. Баскетбол, неге волейбол деп отыр? 2012 жылы ашылды. Жаңағы баскетбол үйірмесі дейміз, спорт школдардан үйірмелер ашылды. Неше түрлі балалар шықты. 2005 жылы, 2007 жылы қола жүлдеге алғашқы жүлде қойылды. Сол екі аралықта енді қазіргі таңда 14 жыл өтті, бір мүшел толық өткен. Мына қазір сіз жоғарғы лигада ойнайсыздар. Оған дейін жоғарғы лигаға өтетін мүмкіндік болмады ма? Әлде балалар оған дейін айтады ғой, адамда арман күшті ғой, армандадық. Осыдан 5-6 жыл осы менен осы неге жоғарғы лигаға біздің өңірімізден команда шықпасқа, неге ойнамасқа деген ой мені жатсам да тұрсам да мазалап қоймады. Бірақ ол кезде ойыншылар дайын болмады, өзіміз дайын болмадық. Жағдайымыз ондай деңгейде, банағы республикалық деңгейде ойнайтындай қаржылай да мүмкіндігіміз болған жоқ. Енді айтады ғой, қазақта қуған жетпес, бұйырған кетпес деп. Ол бізге сол жоғарғы лигада тарихи сәт болып ойнау биылғы қазан айында 13-ші жұлдызы күні сол Атырау қаласында жоғарғы лигада өзіміздің Батыс Қазақстан өңірінің баскетболының тарихын жасап, шымылдығын ашқан күн болды. Ең алғашқы кәсіби баскетбол клубы. Кәсіби баскетбол клубы. Оның құрылғаны шатаспасам жазда ғой, тамыз ба, сентябрь ма? Жазда Бағдәулет мырза бізге республикалық федерацияға подтверждение берді, яғни нақтылады. Биылғы сезонда 2025-2026 ойын сезонда Батыс Қазақстан өңірінен жоғарғы лигада ересектер арасында, ерлер арасында Бұқа Арланс командасы қатысады және өңір намысын қорғайды деген. Содан кейін ары қарай өзіміздің енді өзінің алгоритмдері бар. Федерациямен жұмыстау керек, управлениемен жұмыстау керек. Солардың барлығын жүйелеп, бізге қойып, іске кірісіп кеттік. Биыл жоғарғы лигаға өттіңіз, кәсіби баскетбол клубы деген атыңыз бар. Бұқа Арланс. Жаңа айтып қалдыңыз, оған дейін ойнайтын балалар дайын болмады дедіңіз. Сол балалар қазір команданың негіз құрамында сол өзіңіз тәрбиелеген шәкірттеріңіз бе? Нешеуі өзіңіз бала? Нешеуі өз қолыңыздан өскен бала? Нешеуі басқа бапкерлерде тәрбиелеп жатқан жігіттер, қыздар бар ғой? 99% менің төл шәкірттерім. Ең бірінші мақтан тұтып айтатын, енді осы баскетболдың ыстығына да, суығына да күйіп, төзіп, спорт шебері нормативін орындап, Қазақстан Республикасының ересектер арасында ұлттық лигада күміс жүлдегер атанып, өзінің осы спортқа берілгендігін дәлелдеген талантты шәкіртім бар. Оған 4-ші сыныптан бастап дайындап келем. Ол шәкіртті Шамұратов Мейрамбек деген 2001 жылғы бала. Сол балам
ағай клуб ашылса облыстың намысын қорғауға өзіміздің бұқарланыстың командасында сапында ойнап беруге уәде беремін деген. Оған дейін ол бана айттым ғой, Атырау командасында ойнады ұлттық лигада. Содан кейін жоғары лигада неде ойнады, Павлодардың Ертіс командасында ойнады. Сол команда, сол ең алғашқы республикалық деңгейдегі ойыншы болып өзін дәлелдеп, бізге облысымызға баскетболдың міне бар екен. Міне осы бала осындай деңгейде ойнай алатын ойыншы екен, және ол Оралдың төл шәкірті екенін дәлелдеген ойыншы. Содан кейінгі ұлттық лигада Ақтөбе қаласында ойнап келген өзімнің ұлым Сейлханов Мансұр, Қазақстан құрама командасының мүшесі, Ю-16-тан 18-ден. Орталық Азия кабы деп айтылады. Сол орталық Азия чемпионатының чемпионы болды Қазақстан құрама командасы атында. Енді тіл көзден сақтасын, жалпы құрамада осындай Мейрамбек, Мансұр сияқты талантты ойыншылар бар. Екеуі де ұлттық лиганы көрген. Ересектердің ұлттық лигасын көрген, жоғары лигада ойнаған, Қазақстан құрама командасында банағы Сейлхан Мансұр ойнап келген. Одан бөлек Сайлау Мағжан деген ойыншы бар. Павлодардың Ертіс командасында ойнап келді бір жыл үш лигада. Сонымен бірге Бейжан Батырлан деген бала бар. Ол да Павлодар қаласында Ертіс командасында кәсіби жоғары лигада бір жыл ойнап келді. Осындай басқа өңірлерге жіберіп алған ойыншыларымыз тәжірибе жинап, қазіргі таңда өзіміздің Бұқарланыс командасының, яғни өңірдің намысын қорғауда. Бұл да біздің енді менің сол кездегі бір саясатым болатын, яғни мүмкіндік болса, сондай өзге клубтардың сапында ойнап, негізгі құрамда ойнамаса да, сол клубтың жаттығу процесінде болып, үйреніп, тәжірибе алып, күндердің күнде біздер клуб ашқан кезде өңір намысын қорғайды деген. Сол саясатым жайлап қазір өз жемісін беріп жатыр. Сол шәкірттеріміз оралып, өз өңіріміздің, яғни команданың намысын қорғап жатыр. Осыған дейін де Хангериев Бегарс деген 2005 жылғы балам бар. Ол бала Қазақстан құрама командасы сапында Азия кубогына ойнап келген болатын, Катар мемлекетінде өткен. Олардың барлығы спорт шеберлігіне үміткер. Шамұрат Мейрамбек спорт шебері, қалғандары спорт шеберлігіне үміткер. Енді содан кейін қазір 2011-лерде бір екі жақсы талантты шәкірт шығып келе жатыр. Біреуі Құдайберген Бейбарс деген бала, 4-ші нөмір, яғни ойнайтын позициясы солақай, өте талантты, еңбекқор бала. Ол да Қазақстан құрама командасы сапында Ресейдің ВТВ жастар лигасында ойнап келді, бір турниріне қатысып келді. Күні кеше Грузия мемлекетінде өткен Евролига турниріне қатысып, және үздік ойыншы атанып келді. Біз өзіңіз ойлаңыз, ол жерде Литва, Латвия, Грузия, Армения. Литвада ұлттық спорт клубы. Солардың арасынан үздік бестікке кіру деген мен үшін бұл өте бақытты сәт, біздің өңір үшін, біздің батыс баскетбол үшін деген. Енді осындай шәкірттер, осындай таланттар ары қарай сенің жұмыс істеуіңе, тоқтамауыңа, бана үлкен мақсат қоюыңа, сол мақсатқа жетуіңе адамды әркез ұштап отырады. Қазір енді бана айттым ғой, бана Құдайберген Бейбарстың қасында Амангелді Даниял деген 2010 жылғы бала. Ол да Қазақстан құрама командасына 2011-ге тоже үміткер бала, өте жақсы бала. Енді ол өзіңіз ойлаңыз, спорттық ойын түрлерінде 12 командада 12 бала ойнаса, оның 12-сінде бірдей деңгейде алып шығып, барлығында құрама командада ойнау деген мүмкін емес, ол жекелей спорттарға қарағанда. Бірақ банағыдай талантты спортшыларымыз егер ел намысын Азия ойындарында, Азия чемпионаттарында, әлем чемпионаттарында, олимпиадада ойнап жатса, мен оған таң қалмаймын. Өйткені адам еңбектеніп жатқан, адам тердің не үшін төгіліп жатқанын біледі, оның бір күні өтеу болатынына ол талас жоқ. Сондықтан осындай таланттардың бағын ашу біздің мақсатымыз. Өсіру, өндіру, тұлға болып қалыптасуына тренер ретінде, федерация ретінде мүмкіндік жасау, қолдау көрсету. Қазір енді өзіңіз бәрін біліп байқап отырсыз, мына клубтың ашылғанының бір жақсы
азды көпті балдарға қаржылай, яғни еңбек ақы төленеді. Ол да бір мотивация балдарға. Яғни өсіп келе жатқан кішкентай фарм командасы деп айтамыз, немесе детский деп айтамыз, балалар жасөспірімдер спорт мектебіндегі шәкірттеріміз бар, айналысып жатқан баскетболмен. Оларға бірден бір мотивация. Если мен де осылай өссем, ағаларым сияқты жоғары лигада ойнасам, яғни мақсат пен арманы көз алдында ол балалардың. Біз бастаған кезде бағана сізге айттым ғой, 2012 жылы ол мақсат арман бізде бұлыңғыр еді. Қазір айқын, қолжетімді, яғни болады ойнауға. Тек еңбек ет, аянба, осы өзіңнің таңдаған спортыңа, кәсібіңе жауапкершілікпен, кәсіби көзқараспен қара, нәтиже болады. Енді шыны керек, нөлден басталды деп айтса да болатын ба? Әрине, жоқ, ол рас. Өзіміздің енді футболды алып қарасақ та, волейболды алып қарасақ та, басқа спорт түрін алып қарасақ та, олардың тарихы бар, олардың өткенде КСРО-дан қалған мектебі бар, ал БКО Арланс ол өзіміздің Батыс Қазақстандағы тұңғыш кәсіби баскетбол клубы деп айтуға болады ғой. Енді шыны керек, оңай емес. Мына үлкен клубтарда, әсіресе мына ұлттық лигада ойнайтын клубтарға фарм клуб міндеттеледі. Балалардың өсуін үшін, кәсіби тұрғыда резерв дайындау үшін. Ал мына БКО Арланста сондай мәселе. Жақсы сұрақ қойып отырсың, өте өзекті мәселені көтеріп отырсың. Мен енді қай нәрсенде тарихи сәт десем, кейбір мені жақсы білетін әріптестерім күледі, Досеке, сен жүрген жердің барлығы тарихи деп. Енді ол бағана сіз айтқандай нөлден бастағасын жерде барлық біздің жетістіктеріміздің өзі тарихи болып есептеледі. Жалпы Қазақстан ұлттық ерлер арасында, ұлттық лигасында Атырау, Астана, Алматы легион, Тобыл және Каспий Ақтаудың командасы, 5 команда бар. Оларға міндеттелген фарм команда ұстау. Ал жоғары лига командаларына фармды міндеттемеген. Енді ғайыптан тайып, менің сол айтқан осыдан 1 жыл бұрын менде сол фармға өтініш бергем, өйткені 2010-дарым біздің өңірдегі жақсы балдар. Мен ұсыныс бергем, 5-ші команда болып, 6-ші команда болып қатысайын деп. Ол кезде олардың айтқан уәжі, сіздерде әлі клуб жоқ деді. Клуб жоқ, тек спорт школының балалары болып, сіздер бұл фарм проектісіне қатыса алмайсыздар деді. Ұлттық лиганы. Жақсы дедім. Ал енді биыл клуб ашқан жерде өздері тағы да осылай ұсыныс түседі. Батыс Қазақстан облысының атынан фарм команда болып, ұлттық лигаға ойнасаңдар, өнер көрсетсеңдер қалай қарайсыздар? Біздер бірден келістік. Енді бұның барлығы тек қана менің емес, шыны керек, Батыс Қазақстан облысының қазіргі спорт басқармасын басқарып отырған азамат жігіт, інішегіміз, өз ісінің шебері Бақдәулет Маратұлының еңбегі. Мен осындай ұсыныспен барған кезде ол кісі бірден қолдады. Ол кісі мәселе туғызбайды, наоборот, керісінше мәселені сол жерде шешіп береді, бір жақсысы, қасиеті. Нағыз өз ісінің маманы, мен оны бетіне мақтап, немесе артық айтып отырған жоқпын. Барды бар, жоқты жоқ деп айтамын. Сондықтан ол кісінің кәсіби шеберлігіне және кәсіби көзқарасына риза боламын. Рас маман болса да, үлкен республикалық деңгейдегі, халықаралық деңгейдегі мәселелерді бір мезетте шешіп беріледі. Сол кісі айтты, егер біздің өңірімізден баскетболды дамыту, яғни жүйесін қойғымыз келсек, жақсы, сіздің айтқан ұсынысыңызды қолдаймын. Биылдан бастап 2010 жылғы U15 деп айтамыз, фарм командасына Батыс Қазақстан өңірінен команда қойылады. Міне бір сөз. Осы сөзді, осы қолдауды естіп қанаттанып, республикалық федерацияға хабарласып, бағанағы айтқандай подтверждение беріп, финансовый жақтарында өзіміз шешетін болып, облыстық спорт басқармасымен биыл сезон ойнап шықтық. Қазір енді Алматы қаласында осы 28 мен сәуірдің 2-ші мамыр күндері финалдық кезең бар. Қазір 4-тікте келе жатыр. Плей-оффта ойнаймыз. Алла жар болса, үмітіміз финал. Көреміз енді.
Жалпы қай спортты дамытқан кезде де жүйеге қойған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені көбіміз баяғы жас шәкірттерден, жас спортшылардан республикалық орын талап етеміз. Әрине ол да дұрыс, мүмкіндік болса оны алған да дұрыс. Мен оны жоққа шығармаймын. Әйткенмен де нәтиже, егер біздің банағы ересектер арасында Қазақстан құрама команда сапында баскетболдан бір ойыншымыз Азия ойындарына ойнап жатса, Азия чемпионаттарында ойнап жатса, немесе банағы әлем олимпиада құрама сапына кіріп жатса, міне сонда біздің жүйелі жасаған жұмысымыздың нәтижесі болады. Ал балалар, жасөспірімдер кезіндегі нәтижеміз ол кезде уже білінбей қалуы да мүмкін. Ал бір спортшы банағыдай республикалық Азия ойындарына барып ойнап келсе, менің арман мақсатым Қазақстан құрама команда сапында, онда біздің баскетболымыздың Орал өңірінде қарыштап дамыған деп нақты айтуымыз болады. Қазір біздерде қыздар командасының құрама командасының сапында, Қазақстан құрама команда сапында Еркебай Ділназ деген спортшымыз ойнап жүр. Ересектер арасында, иә. Өзің Оралдың қызы, бірақ ол Мұхайтбасов атындағы Астана спорт интернатында, интернаттан тәлім алған, бізден 9-шы сыныптан кетіп қалды сол жаққа. Бұл кісінің маңдайының бағы бар екен, солай жақсы мамандардың қолына түсіп, жақсы команданың мүшесі атанып, қазіргі таңда Азия чемпионаттарында Қазақстан құрама командасының сапында ойнап жүр. Міне, яғни батыс баскетболы бар, болады және бола береді деп осындай ұл қыздарымыздың нәтижесіне қарап нақ айта аламыз. Енді шыны керек, өзіңіз өнерден түлегісіз. Одан гір спортынан баскетбол. Шыны керек, американский горки сияқты екен. Бірдеңе секірген. Жалпы өнерден спорт. Енді бала күніңізден спортқа жақын болған барсыз. Жүрек қалауыңыз, бірақ гір мен баскетболдың арасын мен байланыстыра алмай отырмын. Иә, ол банағы гір спортына келген себебім 38-ші мектепте ол типтік мектеп емес, спортзал жоқ болды. Спортзал болмағасын жерде балдарды бір кәсіпке шұғылдандыру керек болды. Содан өзіміздің материалдық базымызға қарай сол гір спортына деген көзқарасым оң болды. Әрине қазақтың балдарының барлығы да қара күштің иесі ғой, шыны керек. Талантын тапсаң, бағын жақсаң деген сияқты. Солай қарапайым денсаулық нығайту бағытында басталған ол үйірме болатын, үйірме. Содан банағыдай республикалық деңгейге шықты. Қазір мына Шыңғырлау ауданындағы Жұбаныш деген шәкіртім бар, Түймешіп. Сол менің шәкіртім Қазақстан Республикасының спорт шебері. Осы гір спортынан. Ол тек қана облыста емес, республикада мен деген геройліктерді тоқтатқан спортшы, мықты талантты спортшы. Әбдіхалықов Елжан деген бала бар, бана чемпион Европа болып келген. Ол да Қазақстандағы гір спорт дамыған мен деген спортшыларды тоқтатып, өзінің мықтылығын дәлелдеген спортшы. Енді ол еңбек етсең, қай саладан да нәтиже көрсетуге болады. Оған банағы ынта жігеріңмен, махаббатыңмен кірісіп, аянбай еңбек ету керек, уақытпен санаспай деген сияқты. Егер талант, көз жанып тұрған еңбекқор талантты көріпсең, әркез спортзалға қонуға барбыз сол кезде. Енді алыстамай-ақ қояйық. Өміріңізден сіздің ұлыңыз баскетболшы, қызыңыз да сол спортта екенін білеміз, бір қызыңыз. Ол да сіз өзіңіздің тәрбиелеген қызыңыз ба баскетболға? Қазір Ақтөбенің бас бапкері, иә? Алланың берген екі ұл, бір қызы бар. Екі қыз, бір ұлым бар. Гүлназ деген үлкен қызым 98 жылға, екінші Нұрайна деген қызым 2001 жылға. Содан кейінгі ұлым Мансұр деген 2006 жылға. Енді үлкен қызым спортқа өте жақын. Ол кісі бірақ өзінің басқа гуманитарлық бағытта таңдады кәсібін. Ал екінші қызым сол баскетболға деген, былай айтсам артық айтпаған болармын, жаралған баскетболға.
ол баскетбол спортын жақсы көруі, ойнауы өзімнің көңілімнен шығады. Қазіргі таңда 9 сынып бітіріп Ақтөбе қаласындағы спорт мектебінде Ақтөбе қыздар командасы намысын қорғады. 2 дүркін Ақтөбе құрама сапында Қазақстан чемпионы атанды. Спорт шеберлігі үміткер нормативін орындады. Сол жақта дене тәрбиесі мұғалім мамандығы бойынша мамандық алып, сол өзінің оқыған Ақтөбе спорт мектебінде жұмысқа кірді. Қазіргі таңда қыздар арасында дейді, немесе әйелдер арасында дейді, Ақтөбе кәсіби баскетбол клубының бас жаттықтырушысы Сейілханова Нұрайна деген қызым. Енді әмин, рахмет. Енді ұлым Мансұр, ол енді қазір бана сізге айттым ғой, Қазақстан құрама команда сапында ойнап келді. Ақтөбеде ойнады сапында, команда сапында кәсіби. Қазір енді облыста Бұқар Арланс кәсіби клубының намысын қорғауда, бізге көмектесуде деп айтсам да болады, ойыншы ретінде. Және енді өзінің лидерлік қасиетімен Шамұратов Мейрамбек екеуі команданы шыны керек сүйреуде. Яғни сіздерге айтамын ғой, бағанағыдай олар кәсіби баскетбол клубтарының сапында негізгі құрамында ойнамауы да мүмкін, заменде отыруы да мүмкін, кейбір ойыншыларды айтамын. Бірақ олардың ең басты сол жаттығу процесінде болуы олардың кәсіби деңгейін өсіруіне бірден бір себеп болады. Олар сол клубтарда аз уақыт ойнағанмен қазір өзінің өңірінің атынан шығып жатқан Бұқар Арланс кәсіби командасының сапында 30 минуттан 40 минуттан ойнап шығады, нәтиже көрсетеді. Шамұрат Мейрамбек пен сол Сейілханов Мансұр әр матчта 20-25-тен очко салып шығады, ұпай жинап шығады. Яғни екі лидер бізге кейбір жеңістерімен сол екеуі себепші деп айтсам қателеспеймін. Әрине ол командный спорт болған жерде 12 адамның да үлесі бар, оны жоққа шығармаймын. Бірақ та тәжірибенің аты тәжірибе. Енді мақсат әрине 8-ке кіру болды. 8-ке кірген команда ары қарай жүлдеге таласады. Кім біледі, 8-ке кіргенде саған қарсылас кім болады? Ол қарсылас сол күні қандай көңіл күйде болады деген сияқты. Бірақ та қазір өкінішке орай 8-ке кіре алмадық. Бірақ 9-16 орынға Алла осы жақында Щучинск қаласында майдың 3 мен 7 аралығында ойнап, дополнительный тур деп айтады, қосымша тур. Соны ойнап шығамыз. Бірақ негізгі қазіргі біздің ерлер арасында тұрған орнымыз 11-ші орын, 16 команданың ішінде. Бұл да жаман нәтиже емес деп ойлаймыз. Енді бұған да уақыт керек. Кем дегенде бір 5 жыл уақыт болса, қазіргі шәкірттеріміздің тұла бойы қатайып, ересектермен иықтелесіп ойнайтындай тәжірибе жинақтап алады. Сол кезде біздерде жүлденің жалына жабысатын уақыт та келеді. Өте керемет. Құрылғанына бір ғана жыл болды. Әрине, оған дейін қалыптасып келген баскетбол ғой, дегенмен құрылғанына биыл ғана болған. Құрамының көп пайызы жас балалар ғой, Иә. Орташа жас 18-ау, шатаспасам. 18. Жоғарғы лига, әрине ұлттық лига емес, дегенмен ол жерде де ұлттық лигада командасы бар командалар негізгі командадан төменге түсіре алады ғой. Мүмкіндік бар ғой, заявка открытый ғой. Сол себепті ондай жерлерде кейбір клубтарда енді сіздің Москва Орлансты қарлап отырамыз. Нацлигадан түскен балалардың арқасында кейбір командалар жеңіп кетіп жатқан жағдайлар көп болды, көрдік. Енді шыны керек, мына командалық спорт түрінде федерацияның жұмысы да өте үлкен рөл атқарады. Кей кезде мына чемпионатқа қатысатын взностың өзін федерациялар шығарып жатады. Жалпы федерация қай жылы құрылды бізде, 2015 пе? Федерация шатаспасам 2016-да 2016 сияқты құрылған. Баскетбол 3-3 деп федерациясын құрдық. Ол федерацияға маған қолдау білдірген сол кездегі спорт басқармасының басшысы Бекет мырза, Азамат Бекет. Маған
осындай ұсыныс жасап, мен де өзімнің ұсынысым болған, бірақ та білесіздер, әр федерацияның басында қаржылық мүмкіндігі бар азаматтардың болғаны дұрыс. Өйткені төменде қара жұмысты жасайтын жігіттер дайынбыз, ал қаржылай мәселелер шешіп беруге, яғни беделді, қаржылай салмақты адамдар керек. Сол кісі маған қазіргі федерацияның президенті Нуп Асылбек Иманбайұлын ұсынған болатын, Нефтек Оперейтинг компаниясының басшысы. Сол кісіге барып кездесіп, өз ұсынысымызды, жоспарымызды, мақсатымызды түсіндіріп айттық. Ол кісі Тасқала ауданының тумасы, бұрын мектеп деңгейінде өзі осы баскетбол ойнаған, баскетбол жақсы көретін азамат. Сол кісі бірден келісім беріп, сол жылдан федерациямызды ашып, 2017 жылы шатаспасам UCC-ға тіркетіп, әділет министрлігіне. Содан бері қазір бір кісіде иық тіресіп жұмыс жасап кеткен жайымыз бар. Ол республикалық федерациямен болсын, облыстық спорт басқармасымен болсын, бір ауыздан осы мақсатымыз бен міндетімізді айқындап алған жерде кімнің, қай мекеменің қаржылай мүмкіндігі бар, сол мекеме өзіне жауапкершілік алып жатыр. Мысалға, былтырғы сезонда 25-26-та Бұқарлас кәсіби клубының жарнасын төлеу керек болды. Ол жарнада біраз қомақты сума болатын. Шатаспасам 7-8 миллиондай. Сол қаражатты Нефтек Оперейтинг компаниясының манағы төрағасы, басшысы, федерацияның президенті Нуп Асылбек Иманбайұлы өз міндетіне алып төлеп берді, және спортшылардың сертификацияны өткізеді команданы 2 миллиондай сол ақшасында төлеп берді. Ал енді қалай қаржыландырады деген, қайдан қаржыландырады деген сұрақ осыдан кейін туындайын деп отыр, оны біліп отырмын сізден. Ол клубтың қаржыландыруы Бақдәулет Маратұлы басқарып отырған Батыс Қазақстан облысы дене шынықтыру және спорт басқармасынан барлығы шығындары. Енді ол кісілерге ешқандай біздің алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Ризамыз. Енді басшылық көріп, еңбекті бағалап, қолдап отырса, біздер тауға баруға дайынбыз, шыны керек. Өңіріміз үшін, балдарымыз үшін, сол шәкірттердің жұлдыздай жарқырап, өзінің көздері бұлбұл жанып, біздің енді тренер болған жерде, балдармен жұмыс жасаған жерде білеміз ғой. 3-4 сыныпта бала аласың. Көзі балбұл жанып, саған бір үмітпен, сеніммен келіп тұрады. Олар әрі қашан өсіп кетсе де, оның мақсаты бағанағыдай кәсіби деңгейде ойнайынша, ойнасам, жүлде алсам, жүлдеге талассам деген, баскетболшы болсам деген, көзден оқисың баланың. Сол жәудіреген көздер біздерді еңбек етуге мәжбүрлейді. Өйткені алдыңа сенің тұлға келіп тұр, ол бала емес, ертең тұлға болады, қоғамның азаматы болады, бір үйдің азаматы болады деген сияқты. Сондықтан осыларды қанаттандырып, өсіріп, қанатын қатайтып, спорт маманы болып шықса да ертең өңіріміз одан ұтылмайды. Әрине, біздер бастауыш адамбыз, яғни жоқтан бар жасап жатқан. Ал олар ертең осы біздің істеген жұмысымызды ары қарай, алға қарай жалғастырады. Сол кезде бұл қазіргі деңгей емес, одан да мысалға батыс баскетболы, менің әлі сенем оған, менің баскетболы дамыған өңірлер бар Қазақстанда. Алматы, Қостанай, қазір Атырау деп айтсақ, қазір Астана жақсыланып жатыр. Солардың деңгейіне шығып, ұлттық лигада ойнап жатса, мен де сіз де таңғалмайсыз. Өйткені күре жол соған салынды. Енді тек сіз болып, біз болып еңбек ету, өсіп өну бір мақсат. Енді баскетбол дейміз, оңай спорт түрі емес. Ол енді сіз енді соның басқасында тұрғаннан кейін, қазір құрамдағы балалардың барлығын білесіз, өзіңіз біразын баптадыңыз. Дегенмен мынандай үлкен
деңгейде, әсіресе жоғарғы лигада, одан кейін ұлттық лигаға шығып кетуімізге тілекшіміз. Жоғарғы лиганың өзінде де бапкердің жанына бір команда керек, көмекшілер керек. Енді алаңдағы көмекшілерің жаңағы өзіңіз Мансұрыңызбен Мейрамбек болып отырса, алаң сыртында кімдерге сенім артасыз? Көмекшілеріңіз кім? Артта өсіп жатқан резервті тәрбиелеп отқан балалар кімдер? Бапкерлер кімдер? Соларды да білейік. Дұрыс айтасыз. Енді барлық клубта кемінде 3 бапкерден болады. Бас бапкер, көмекші және команданың андай күш қуатын дайындайтын, общий физический подготовка дейді ғой, ОФП, содан дайындайтын бапкер болады. Оны және команданың врачы болады. Енді біздер осы клубты ашар кезде Бағдәулет Маратұлына айтқан мен қазір бір бапкермен де өзім бір бапкер болып та жұмыс жасай беремін. Біздерге қазіргі кезде ашу міндет. Өйткені балдарды жасөспірімнен өсіріп алып келдік. Енді оларды осы клубпен қарай ұстап, ары қарай дамыта аламыз. Ол жастар ертең өскеннен кейін спорттық карьерасын аяқтаған кезде біздің өңірімізге ол маман болып қалады. Бұл деген ұзақ мерзімге арналған жоспар еді. Яғни ол жоспардың алдыңғы шарттары басталды. Ал енді банағыдай енді бұлардан ары қарай айналысатын жаттықтырушы қайдан табасыз деп отырсыз ғой. Менің 2002-2003 жылғы туылған шәкірттерім бар. Олар да биыл 14 адам болып вышкаға тіркелдік. Ол екеуі де турларға барып жүр, бірақ негізгі олардың жұмысы жасөспірімдермен фарм командасымен айналысу, яғни резерв дайындау. Қазіргі фарммен айналысып жүрген жас жаттықтырушы өзінің жас балдары да бар. 2015-2016 Бейбітәлі Бегасыл деген жаттықтырушы бар, жас жаттықтырушы. Өзімнің шәкіртім, Жақанша Досмұхамедов атындағы педагогикалық колледждің спорт факультетін бітірді. Қазір менің қасымда, содан кейін жоғарғы білімін алды. Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде, қазір Омар БЖМ спорт мектебінде жаттықтырушы болып жұмыс жасап жатыр. Екінші жаттықтырушы Сайлау Мағжан деген. Ол шәкіртімде 2014-2013 жылғы шәкірттерім бар. 2013, 2014, 2015. Ол да Жақанша Досмұхамедов атындағы педагогикалық колледждің спорт факультетін бітірді, Қызылға бітірді. Қазір Батыс Қазақстан аграрлық университетінде сырттай жоғары мамандық алып жатыр, биыл бітіреді. Ол шәкіртімді де сол Омар БЖМ спорт мектебіне қасыма жаттықтырушы етіп жұмысқа кіргіздім. Олар да қазір сол резервпен айналысып жатыр. Бізде жүйе былай жоғарғы лигада ойнап жатқан командалардың жаттығуымен фарм командалар айналысады. Сол жүйемен төменгі, яғни балалар топтарындағы спортшылар, яғни егер ол келген кезде, жоғарғы лигаға келген кезде, сол ойнау схемасына бала дайын болу керек деген сияқты. Енді әзірге жаман емес, мен айтып тұрмын сіздерге. Былтыр фармда осы 5 команда, Ақтөбе мен 6 команда болып, биыл Ақтөбе қатыспай қалды. Олар ұлттық лигада болмағасын. 5 команда 2 жылдай осы фармда ойнап тастаған командалар. Осы 2010-дары. Біздер фармға биыл кіріп тұрық 2010-дармен. Соған қарамастан кейбір турларда лидерлерде ұтып жіберіп жатырық. Қазір өзімізге нық орын тауып алдық. 6 команданың ішінде 4-ші орында тұрық. Бірінші, екінші орында отырған командалар бірден полфиналға кетеді, система бойынша, жүйе бойынша. Қалған 4 команда ертең Алматыда плей-офф ойнаймыз. Ұтқан команда банаға шығып тұрған полфиналға екеуіне қарсылас болады.
Сондықтан бұл ойын үміт зор, жақсы ойын көрсетсе жүлдеге таласып қаламыз ба деген үмітіміз бар. Енді бізден әрекет, Алладан берекет, көреміз. Енді фарм клубтан айттық, команда негізгі құрамын айттық. Енді жұмыс жүріп жатыр. Мына любительский волейбол бар ғой Осмаға. Онда да біраз көріп тұрамыз, ойнап жатыр. Тимур бол керек, астынан сатыстым, кешірім сұраймын. Ол жерлерден, мысалы, ауылдық жерлерде раздольный рубежка жақта айналып, оны көріп отырмын Инстаграмнан. Сол баланың қарамағында жүрген балалардан бір қалыптастыруға бола ма? Оларға мүмкіндік беріледі ме? Әрине, біздің облыс чемпионатын не үшін өткіземіз? Облыс чемпионатын сол алыс шалғайдағы немесе қала ішіндегі басқа мектеп деңгейінде болсын, басқалар жекелей мектептер болсын, солардың сапында ойнап жүрген талантты спортшылар болса, облыстың құрама командасын алып Қазақстан чемпионатына апару. Ол бірінші мақсатымыз федерацияның, менің де ұстанымым. Қазір сізге айтайын, Шыңғырлау ауданынан 2 бала 2010 жылғылар Қазақстан чемпионатына барып, былтыр қола жүлдегер атанып, спорт шеберіне үміткер деген норматив орындады. Ол Батыс Қазақстанның және соның ішінде Шыңғырлау ауданының тарихында ол болмаған нәрсе. Екіншіден Ғабит алып барды ма? Біздің құрама команда сапында барды. 2 бала барды. Сары формамен ойнап жүрді. Ал Ақсай қаласынан талантты балдар деп айтуға болады. 2003-2002 жылғы балдар болды. Қазір чемпионат Қазақстан Түркістанда ойнап жатыр. 2011 жылғы бала бар. Мүмкіндік болса, жақсы балдар, яғни жаттықтырушылар қарсы болмаса, спорт школдары жіберсе, ата-аналары келсе, біз қай баланы да облыс құрамасына апарып, Қазақстанның үлкен додаға салып шыңдауға дайынбыз. Ол біздің бірден бір саясатымыз. Ұлдардың арасында болсын, қыздардың арасында болсын. Енді кейбір кездерде жаттықтырушылардың өздері соған қарсы болады. Мен бара сіз айтып отырсыз ғой, жеке мектептер деп, солардың жаттықтырушыларына өзім звондадым, балдарға да звондадым. Міне сенің жасың осы возрастқа келіп тұр, 2011-ге. Сен мына 2 баланы маған бер, мен облыс құрама сапында апарып Қазақстан чемпионатына ойнатайын. Біздің мақсатымыз баланың бағын жағу. Ол арқылы сенің еңбегінде көрінеді. Сол бана сіз айтып отқан жаттықтырушылар, солар түбегейлі қарсы болды. Біз облыс құрама командасына бала бермейміз, ағай, біз өзіміз ойнай береміз. Жақсы дедік. Енді балдардың өзінен шығып тікелей сөйлесесің, кейбірде айтасың, балам, мына Қазақстан чемпионатына баруға мүмкіндігің бар. Біздің құрама командасында, облыс құрама командасында ойнауға мүмкіндігің бар. Қалай қарайсың? Ағай, мен қарсы емеспін, бірақ бізді жаттықтырушылар жібермейді. Сондай да келеңсіз жағдайлар болады. Сол кезде әттең дейсің, біздің мақсатымыз баскетболды дамыту болса, кейбірде осындай келеңсіз жағдайларда адамның көңілі түседі. Біздер енді шыны керек, Осмаға барлық спортта бар ғой, кейбір спорттарда алғашқы бапкерінің аты аталмай қалады, немесе алғашқы бапкерін сыртсап, алғашқы бапкер болып, соларда жазылып кетіп жатқан жағдайлар болып жатыр. Мүмкін содан қорқам екен деп ойлаймын, бірақ ол алғашқы бапкерлерді жазу деген ол жекелей спорттарда, жекелей. Ал бізде баскетболда 2, 3, 4 жаза береді. Ол орын сыйса жаза беруге болады, ол ешқандай қиындық тудырмайды. Егер ертең Қазақстан чемпионы болған кезде мына бала спорт шебері атанса, мен спорт шеберін тәрбиелеген бапкер едім деп жазылмай қалам ба деп қорқамын. Жоқ, біз айттым ғой, Шыңғырлаудың манағы баласы спорт шеберлігі үміткер болды, чемпион Қазақстан болды. Өзінің манағы Аслан деген жаттықтырушы бол, сол балаға жазылды. Ол бала өзінің спорт школдан процентовка дейді, процентін алып үкіметіне положено қаржыландырып отыр, ешқандай қиындық жоқ. Тасқаладан да бір жақсы талантты бала бар, Бауыржан деген. 80 шақырым жерде мысалы тренировка келеді, ешқандай ата-анасы тарапынан немесе жаттықтырушы тарапынан ешқандай қиындық жоқ. Қазір фармда бірден бір белді ойыншылардың бірі
ол бала ертең жоғары лигада клубта ойнап кетсе мен таң қалмаймын. 80 километр жерден келіп жаттығу жасайды, өзіңіз ойлаңыз. күнде келе ме? Иә, қазір қалаға көшіп келдік, қалада колледжға түсті. Осыған дейін қыс демейді, жаз демейді. Міне осындай таланттардың бағын ашып республикаға шығарсақ, біздер одан ұтылмаймыз. Ең біріншіден ол әңгіме спорттық нәтижеде емес. Ең біріншіден біз тұлға қалыптастырамыз. Дұрыс азамат дайындаймыз қоғамға. Дұрыс жолмен жүретін, дұрыс бағыт береді. Өйткені ол бастауышын, яғни спорт школдан бастады дейік, колледжға түсті дейік. Біздің қарамағымызда университетте студент, біздің қарамағымызда ол 20-21-ге келген бала көз алдында сенің бақылауыңда болады, тәрбиеңді алады. Одан кейін ол бала бұзылмайды, 22-ден кейін уже ол оңын солын таниды. Ол енді ары қарай нәтиже көрсетуге жұмсайды. Жақсы ата-анаға ұрпақ болуға тырысады, дұрыс жүруге тырысады. Оның де үлкен шыны керек саяси несі бар ғой, нәтижесі несі. Бірақ енді біреу түсінеді, біреу түсінбейді. Бірақ біздер облыстық баскетбол және стрийтбол федерациясы болсын, облыстық мен аға жаттықтырушы ретінде қай жаттықтырушыға да, қай шәкіртке де құрама командаға келуіне, құрама команданың жаттығуына қатысуға, көруге, мысалға семинарлар өткізіп жатырық. Соларға келіп, аға бола ма, осындай уақытта келсем, сіздің тренировкаңызға қатыссам, жазсам, үйренсем дейтінге. Есігімізде, көңілімізде айқара ашық. Бірақ өздері алға қадам жасамай тұр ғой. Мен барлығында да айттым. Россиядан 2 жыл болды. Тренер шақырттық, семинар. Әрине ол қаржыландыруда ата-аналар қолдады, шыны керек. Жаттығуын тұруын федерациядан қолдау таптық, аз да көпті. Сол кезде барлығына да соцсеті арқылы айттық, осындай күндері семинар өтеді. Келем деушілерге, қатысам, үйренем деушілерге ешқандай қаражат алмаймыз, тегін қатысыңдар. Айналадағы Бәйтерек, Теректі, Тасқала, Шыңғырлау, Казталовка аудандарына жаттықтыруға келді, қатысты, өздеріне керек білімдерін алды деп айта аламын. Енді білім алды дейміз. Біздер маңдан бері ербарлар туралы айтып кетіп жатырмыз. Мына Бәйтеректің қыздары тамаша ойнайтын білеміз. Мария деген қыз бар. Жақсы ойнайды. Ауыл спорт ойындарынан жүлдегер болды. Қазақстан чемпионатының үздік ойыншысы атанған машы. Қазір арынға дейін пирамидада тұрып жатыр. Енді алдағы уақытта ол енді бірден шешіле қоя қоймас. Мына қыздардың командасын ашу, жалпы өзіңіздің бақуарланыстың атынан үздік қыздар жиналса деген мақсат бар ма? Әрине, біздер сонау бана айтқанбыз, 2012 жылы баскетболды бастаған кезде алғашқы біздер қазіргі жағдайға байланысты айтып жатқаным ғой. 38-ші бана 2010-да бірінші мектепке ауыстық. Сол кезде қасымда қазіргі облыстың аға жаттықтырушы Бергалиев Елдос Меңдуллаевич деген азамат бар. Сол екеуміз біреуміз ұлды, біреуміз қызды алдық. Екеуміз де қазіргі уақытқа шейін сол ектелесіп жұмыс жасап келеміз. Ол кісінде нәтижесі жаман емес. Бағана айттым ғой, Еркебай Ділназ деген Қазақстан құрама командасында әлемдік деңгейде ел намысын қорғап жүр. Енді бағана сіз айтып отқан Бәйтерек, Ақсай, мысалға Шыңғырлау, Бөкейорданың қазір қыздары бар, жақсы. Біз ешкімді бөле жармаймыз. Талантты қыз болса, ата-анасы мен жаттықтырушы рұқсат берсе, ол ұл болсын, қыз болсын, облыс құрама командасына шақыруға, тартуға және сонымен жұмыстануға біздің де интересіміз бар, қызығушылығымыз бар. Ол біздің мақсатымыз, шыны керек. Облыстың аға жаттықтырушы болған жерде облыстың ұлын да, қызын да құрама командаға тартып, аудандар, шалғай жатқан аудандардың талантты көрсек, солардың бағын ашу. Соның бірі бағана сіз айтып отқан Бәйтеректегі фамилиясын ұмытып қалдым. Маша деген қыз, Марина. Талантты қыз, 2010 жылға, иә. Бірақ біреуі біледі, біреуі білмейді. Ол қыз бағанағы біздің Омар Біржиев спорт мектебінде жаттығуымыз бар ғой, сенбі-жексенбі күндері, басқалай күндері. Сол уақытта келіп біздің қыздармен бірге жаттығу жасайды.
облыс намысын бәйтеректің облыс чемпионаты болған кезде бәйтерек намысын қорғайды. Қазақстан чемпионаты болған кезде облыс құрамасында ойнайды. Сондықтан банағыдай ауыл спорты 3-3 немесе 5-5 болып жатқан кезде ол бәйтеректің намысын қорғап, ол Тасқаланың болсын, Ақсайдың болсын, Бөкей-Орданың болсын, қай облыстың командасы, қай районның командасы ұлдарда, қыздарда жеңіске жетеді, біз сол қызды өз өңірінің ауданның намысын қорғауға қарсылығымыз жоқ, береміз. Постепныйдан бір бала болды, мысалы, сол ауыл спортында ойнап келді. Шыңғырлаудың балдары тұрақты сол ауыл спортында ойнайды. Біздер айтып тұр қой, біздер если жаттықтырушы мен ата-анасы қарсы болмаса, баланың өзінің ниеті болса, өсем, өнем, нәтиже көрсетем деген қолдауға әркез дайынбыз. Енді сіз айтқандай қыздар командасы, менің былай сырттай бақылаймын, қыздарды ұстап қалу үлкен спортта кішкене қиындау. Ал ер бала енді спорт факты таңдайды, спорт мамандығын таңдайды. Содан кейін колледжде болса 3 жыл баскетбол ойнайды, қалада болады. 3 жыл тағы да университетте оқыса 4 жыл тағы да қалада болады деген сияқты. Ер балдарды спортта ұстап қалу оңай. Енді қыз балаларда біз кішкене қиыншылықтар бар. Басқа мамандық таңдап кетеді, басқа қалаға кетіп қалады деген сияқты. Өсіп келгенде тұрмысқа шығып. Тұрмысқа шығып кетіп, тұрмыс отбасын құрады деген сияқты. Енді сондай салдармен болған жерде ол салаға бака әзірге ондай ой сала қойған жоқпыз. Енді бір талантты леп келіп қалып, ал осы қыздар ойнап береді деп жатса, онда ол енді болашақтың еншісінде көрерміз. Дәл қазіргі кезде осы бұқарланыс ұлдар командасын бір аяққа тұрғызып, жолға қойып алсақ, сосын барып келесі этапқа может ойланармыз. Енді шыны керек, қалай болғанда да ұлттық лига ғой. Қазіргі таңда елімізде баскетболда ұлттық лигада ойнау. Енді ол да қаражат талап етеді. Болашақта алда уақытта бір қаржыландыру жақсарып жатса, күшейіп жатса, көбейіп жатса, еліміздегі болсын, көршілес Ресейдегі үздік ойыншыларды құрамға алдырамыз ба, әлде сіздің саясатыңыз осы жергілікті балалармен мейлі біз 11-12 орын алайық, 8 орынға ілігейік, бірақ өзіміздің балдарымыз ойнатамыз деген мақсат? Әрине, жалпы шетелдерде көбіне адам капиталына салу керекпіз ғой, адам капиталын пайдалану керекпіз ғой. Бізге егер жүйелі жұмыс жасағымыз келсе, бір 10 жылдан кейін өзіміздің жергілікті ойыншылар Олимпиада, әлем немесе Азия ойындарда ойнасын десек, Қазақстан құрама командасының белді мүшесі болсын десек, онда жергілікті жастармен жұмыстану керекпіз. Ал егер жоқ, бізге осы бүгін ертең жеңіс керек десек, тез ұмытылып кетеді ол, бірақ онда шақыртып әкеліп, ешқандай қиындық жоқ, шақыртып әкеліп ойнап беріп, жоғары лигадан да 3-ке кіріп мәз қылуымызға болады, барлығында да. Бірақ ертең не істейміз? Азия ойындары келгенде өңір бермесе, министр ғана қыл дейміз. Сіз осы өңірден баскетболы бар дейсіңдер, клубтарымыз бар дейсіңдер, Қазақстан құрама командасында ойыншыларың қайда десем, не дейміз? Ол қаражатымен негізі ең бірінші жүйеге қойып тастаған дұрыс. Жүйе қалай деп айтуға сізге? Механизм дейді ғой. Ол автомат түрде сартылдап жұмыс жасап тұратын болса, ол нәтижесін әрине ұзақ күту керек болады, бірақ ұзағынан беретін болады. Сондықтан қазір бізде менің мақсатым жоғары лигада ойнасақ та 7-8 бала өзіміздің жергілікті ойыншы болу керек. Өзіміздің төл шәкіртіміз болу керек. Қалған 4-5 ойыншы, оны тәжірибелі ойыншыларды әкеліп құрамаға қосып, біздің өзіміздің жас ойыншылар бар ғой, соларға тәжірибе алмасуға да және бәсекелестік туғызуға да бір жағынан ол дұрыс бағыт. Бірақ енді өзіміздің жергілікті 3 ойыншыны қалдырып, қалған 9-ын сырттан алып келсек, одан біз ұтыламыз, опық жейміз. Сондықтан барлығы керісінше болу керек. 7-8 ойыншы жергілікті болу керек. 3-4 ойыншы
сырттан келсе онымен де үлкен нәтиже көрсетуімізге болады. Ең бастысы маман ғой, қазіргі барлық мәселені шешетін маман. Енді қаражат көзі жақсы табылып, спорт басқармасы қолдап, осы біздің айтқанымызды естіп, құп көріп, қолдап атса, қазіргі баскетбол мамандары әлемде тарыдай шашылып, өзінің жетістігін беріп жатқан сербиялық мамандарды өңірімізге әкеліп, солармен 5 жылдық контрактыға отырып, ұзақ мерзімге жұмыс жасайтын болсақ, осы біздің жергілікті балаларды олимпиада сапында ойнап беруге дайын. Мен алтын құрсақты аналарымыз Леброн Джеймс пен Стефен Кариді топ берілмейді деп айта алмаймын. Олар да барлығы сол бір анадан өмірге келген адам баласы. Сондықтан үміт пен арман шыны керек үлкен. Үміттенемін. Мен Қазақстан құрама команда сапында жоқ дегенде Азия ойындарында ойнап беріп жатса, ұлдарымыз, қыздарымыз, онда біздің осы істеліп жатқан жұмыстарымыздың, құйылып жатқан қаражатымыздың текке кетпегені, нәтиже бергені болады. Енді жүйе дейміз, Құдайға шүкір, әйтеуір бір бапкерлер бар, қалыптасудамыз. Жоғарыдағы лигада ойнап жүрген балдар бар, оның артынан ілесіп кеткен фарм бар, одан қалды мына аудандар болсын, бір сайымдарда болсын, әйтеуір бар. Бірақ ол жүйе деген тек қана ол команда емес, жүйе деген бапкерлерден бөлек инфрақұрылым. Біздің өңірдегі салынып жатқан спорт залдары болсын, кешендер бар, барлығы. Енді площадка бар ғой, универсальный. Дегенмен баскетбол дамытуға сай ма? Мүмкіндік бере ме деп тұрсыз? Өйткені біраз мектептің өзі спорт залы шаршап тұр ғой. Жалпы қазіргі ол тек қана баскетболға емес, жалпы өңірімізде стандартқа сай бірден бір спорттық кешен, ол Жайық арена кешені. Кезінде Қазмұнайгаз сол спорт кешен салған кезде хабарласқан болатын маған. Баскетболға керек құрал жабдықтар, талаптар қандай деп. Мен сол кезде айтқан болатынмын. Осындай FIBA-ның есіне талабына сай баскетбол кальцио щитлары керек, асты паркет болу керек бол. Солар барлық талап бойынша қазіргі мына Жайық аренадағы 2 кіші зал мен үлкен зал барлық талаптар бойынша стандарттарға сай. Және кальцио тұрған баскетбол щитлары, щит дейміз ғой, кальцио дейміз. Олар шатаспасам Пекин олимпиадасында қолданылған фирма. Олардың сертификаты бар, халықаралық стандартқа сай. Ал енді қазіргі біздің айналысып жатқан Омор БЖМ спорт залындағы Зачаганск бірлік 7А-дағы спорт кешеніміз, ол тренировочный жаттығу процесіне 100% келетін спорт зал. Ағаш еден, баскетбольный щиттары мен кальциолары федерация 3 миллион теңгеге қойып берді. Екі жағына да стандарт 24 секундтық бар, 5x5 арналған, 14 секундтық бар, 3x3 арналған. Және табылуымыз бар, FIBA-ның стандартына сай. Қазіргі бірден бір облыстық болсын, республикалық болсын чемпионат өткізуге қол жетімді зал, ол Омор БЖМ спорт залы. Ал енді райондарда салып жатқан спорт кешендерін мен Тасқалаға барып көрген болатын, қараған болатын. Бір өкініштісі Ақсайда да бар, сондай өкінішті жағдай. Кальцио мен щиттары стандартқа сай келмейді. Бір, екіншіден едендегі төсеніштері бетонның үстіне резиновый покрытие деп айтады қазіргі. Соны төсеп қойған. Ол да игровой видтарға өте қолайсыздық, ыңғайсыздық танытады. Нашар, потому что біздерде волейбол болсын, баскетбол болсын, көп секіреді балдар. Сол кезде тізе жарақаттарын, буын жарақаттарын көп алады. Менің енді ұсынысым, өзімнің ойым, осындай спорт кешендерін бәленбай миллиард қаржы салған кезде бір стандартын бекітсе, зал
яғни еден ағаш болу керек, яғни амортизация болу керек, сәл ойнау керек жарақат алмау үшін. Сондай бір ұлттық стандартпен салса, жалпы кешендеріміздің барлығы жаттығу өткізуге келеді, бірақ кейбір жерлерінде әттеген нелері бар сондай. Енді мүмкін ол кезде уақытында спорт басқарма тарапынан ба, білмеймін кім заказ бергендерін, сол кезде может ескерту бақылау болмаған болар деп ойлаймын. Керемет Чапайда салды, қателеспесем Тасқалада салды, барлық ауданда тұр ғой, бірақ барлығында да банағыдай резиновый покрытие, ол жарақатты көп береді, волейболға да и баскетболға да тізе жарақатын көп береді. Жалпы алғанда екі жайық арена мен обыржайым бар, бірақ қалған жердегілерге кішкене теңей дейсіз ғой. Бірақ дамытуға ешқандай кедергі жоқ. Әрине дамытуға ешқандай кедергі жоқ. Мына жоғарғы лигада ойнап жатырмыз дейміз. Былтыр ғой күзде балалар арасында фарм клубтардың чемпионатын алдыңыздар. Енді келесі жылы жоғарғы лиганың турын көре аламыз Оралда. Әрине. Менің ойым биыл федерацияға ұсыныс жасаған. Келесі жыл дейін биыл бастап кетеді. Жоқ, ұсыныс жасаған негізі. Бірінші 8-дікті беріңдерші, Оралға өткізейік деп. Даже бүткіл 2 турды да Оралға өткізейік. Орал үлкен баскетболды көрсін деп. Бір үлкен аренада, орталық залда 1 мен 8 ойнайсыңдар. Екінші залда 9 мен 16 ойнаймыз деп. Потому что екі залда жарыс өткізуге мүмкіндік молынан беріп тұр. Бірақ регламент бойынша Республикалық федерацияның жүлдеге таласуға дайын командалар, яғни бірінші орында жатқан Тұран, солар өздері таңдайды екен. Солар алады екен, шешім солар шығарады екен. Сол мақсатпен біздер финалдық чемпионат алынбадым, шыны керек. Бірақ арманым болды. Өткізу үлкен баскетболды Оралға алып келу. Енді келесі сезонда Алла амандығын берсе, бір турды міндетті түрде жайық аренаға өткіземіз. Ол туралы маған былтыр да ұсыныс жасаған болатын, қолдаған болатын Бағдәулет Маратұлы айтты. Өзеге қандай чемпионат алғыңыз келеді, қандай чемпионат өткізуге мүмкіндігіңіз бар, қолдауға дайынбыз деп. Жайық арена Қазақстанда бірден-бір менмен деген спорт кешені ғой. Кеше өзің айтып отырсыз, фармда өткіздік, екінші турда. Сонау Алматыдан келген ұйымдастырушылардың өздері көзін жұмып басын жақап кетті біздің аренаға. Иә. Енді барды деп жарқыратып көрсету керекпіз. Енді шыны керек, игровой видтардан жоғарғы лигада кім жас Қорлан жүр, футболда Жайық, хоккейде Сұңқар, енді волейбол әзірге ең жоғарғы лигада жегіп тұрғаны волейбол болып тұр. Дегенмен сол футбол десе де баскетболың болсын, хоккейің болсын, футболға жанкүйер жағынан да, мына адам жинау жағынан да, мына бақ тарапынан бір қызығушылық туғызу жағынан да футболға жете алмай тұр да, қай жағынан. Өйткені номер бірінші спорт. Халықтық ойын ғой, футбол халықтық ойын, ол қай заманда да көреді. Дегенмен осы баскетболды да сол бағытта бір маркетинг жағынан, танымалдылық жағынан арттыру бағытында қандай бір жұмыстар атқарыла ма? Өйткені ол да қызық спорт тұр. Әрине футбол сияқты кез келген жерде ойнап кете алмайсың, дегенмен мүмкін. Түсініп отырмын ойыңызда. Барлығы сайып келгенде сол қаражат қой. Жомарттың қолын жоқтық байлайды дейме қазақ. Пиар менеджер керек болады. Оның жұмысы да халыққа көрсету, жұмыста ойындарды көрсету, мысалға чемпионаттарға апарып, сол жерлерден де сұхбат алып, сол жерлерден де ақпарат таратып, жанкүйерлермен тығыз байланысып отыруға, байланысып отырса, ол кімге жаман? Ол барлығымызға да жақсы ізгі игілікті іс болар еді. Бірақ өкінішке орай ондай бізде пока штатымыз жоқ, ондайға мүмкіндігіміз жоқ. Айтып тұрмын, қазір мен 12 ойыншы жалғыз жаттықтырушымен жұмыс жасап жатырмын. Енді тағы да айтамын, үмітсіз жайтан деген. Ғайыптан тайып осы подкасттан кейін елдің болашағын ойлап жүрген азаматтар қолдайық, көмектесейік, демеуші болайық қосымша. Немесе бюджеттен осындай қазір қанша 400
миллион ба соған шейін клубтарды ашуға деген стандарт бар ғой. Сол стандартқа сай қылып қаржыландырайық деп жатса, баяғы сіз айтқан халықпен де тығыз жұмыс жасауымызға болады, жанкүйерлермен де тығыз жұмыс жасауымызға болады. Баскетбол дамыған мегаполис Алматының деңгейіне алып шығуға барлығын шешетін әрине өзіңіз біліп отырсыз, қаражат. Сондықтан әзірге осы барымызбен шаба береміз. Енді соған жетейік барлығымыз да, досмаға келгеніңіз үшін сізге алғысымыз шексіз. Шыны керек, қыста түсіреміз дедік, сіз кетіп қалдыңыз, сіз келгеннен мен кетіп қалам. Әйтеуір осы күнге бұйырған екен. Бұл сезонның, маусымның соңына келгенінде жақсы болар, өйткені маусым соңында бір қорытынды әр істің бір қайыры бар деп қоясың. Иә. Енді алдағы қосымша турда балаларға сәттілік тілейміз. Сол жерден бір сүйінші хабар тарататындай бір жағдай туындасын. Енді жеңбей жүрген балдар емес, балапан күнінде талай бәсекені көрген балалар. Енді биыл жоғарғы лигаға шығып бақтарын сынап көрді, тәжірибе жинақтады деген ойдамыз. Келесі жылы биылғыдан да үлкен турнир кестесінде биылдан да биік дәрежеге жетіп, үздік 8-ке кіріп жатса, нұр үстіне нұр болады. Соған жетсін. Өзіңіз айтатын, ең болмағанда Азия ойындарында ойнап берсін дейміз Оралдың балдары. Рахмет, айтқаныңыз оларға енді өзіңіз айтқан Елназ қызымыз бар. Қайда өсу керек екен, балдар көріп отыр. Бапкері көз алдымызда. Рахмет сізге. Сіздерге көп рахмет. Еңбектеріңізге шығармашылық табыс тілейміз. Өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Осылай өңір спортын халыққа насихаттай беріңіздер. Әрине қазір ақпараттың заманы. Біреу спорт залға келіп спортты көре алмауы мүмкін, бірақ осылай сіздердің подкасттарыңыз арқылы өңіріміздің істеп жатқан, спорт саласында істеп жатқан жұмыстарымыздың жетістіктерімізді көріп, біліп отырады. Сол бойынша балдарын немесе ұл қыздарын осы спортқа береді деген үміттеміз. Оған сіздердің еңбектеріңіз ұшан түйеңіз, яғни спортты насихаттау, салауатты өмір насихаттау. Сондықтан қаралымдарыңыз көп болсын дейміз, жанкүйерлеріңіз көп болсын дейміз. Сіздердің де осы передачаларыңызға, подкасттарыңызға, заман енді осы ақпараттың заманы ғой, шыны керек. Ризамыз, еңбегімізді елеп ескеріп, осындай басқосуға шақырып, сізбен біз болып жақсы сұхбат өтті деген ойдамыз. Аман болыңыздар, өсе беріңіздер, өне беріңіздер. Шығармашылық табыс тілейміз сіздерге.